Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жарандар, сіздерді 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той 2023 жылы 4 наурыз күні сағат 17:00-де басталады. Мекен жайымыз Алматы облысы, Боралдай ауылы, Водник 3 шағын ауданы 77, Марсель мейрамханасы. Той иелері Сайлаубек, Роза. Сіздерді асыға күтеміз.